Бүгін қазақстандық журналистер де Франция елінің қайғысына ортақтасып, Алматыдағы Франция Республикасының бас консулдығы ғимаратының алдына гүл шоқтарын қойды. Осылайша бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы 30-тан аса журналист қаза болған еуропалық әріптестерін аза тұтты. Алматыдағы Франция консулдығының өкілдері журналистердің қайғыларына ортақтасқанына алғыс айтып, болған жайтқа түсініктеме беріп, пікір қоса алмайтындығын жеткізді. Францияда 7 қаңтар күні орын алған ауыр қайғылы оқиғаға байланысты Қазақстан журналистері Франция консулдығына қайғыларына ортақтасып, көңіл айтып, бүгін сол опат болғандардың рухына арнап гүл шоқтарын қойды. Бұл шараға өзіміз саналы түрде бардық, өйткені олар біздің әріптесіміз. Жалпы қазіргі таңда журналистердің қауіпсіздігі өте үлкен мәселеге айналып отыр.